Астана уақыты бойынша сағат 9:00. Біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Қайырлы таң. Жоғарғы оқу орындарына басқару еркіндігі беріле ме? Бүгін мәжілісте білім және ғылым министрі кейбір заңнамалық актілерге жоғарғы оқу орындарының академиялық және басқару дербестігін кеңейту мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы жөнінде баяндама жасайды. Бұл құжат ұлт жоспарының 78-ші қадамын іске асыру аясында әзірленген. Егер заң мақұлданса, еліміздің жоғарғы оқу орындарына білім берудің стандарттары мен талаптарын өз бетінше дайындау құзыреті беріледі. Бүгін сондай-ақ білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев ел алдында есеп береді. Министр кездесу барысында білім саласының басты бағыттарымен таныстырып, жұртты алаңдатып отырған мәселелерге жауап береді. Ал өңірдегі тұрғындар онлайн режиміндегі бейне конференция арқылы байланысқа шыға алады. Шетел валютасы мен ипотекалық несие алған азаматтар өздерінің берешектерін теңгеге ауыстыру үшін осы жылдың 15-ші желтоқсанынан кешіктірмей өтініш беруі тиіс. Бұл туралы Алматыда ұлттық банктің қаржылық қызметтері тұтынушылардың құқықтарын қорғау және сыртқы коммуникациялар басқармасының басшысы Александр Терентьев хабарлады. Қайта қаржыландыру бағдарламасы 2018 жылдың 30-ші желтоқсанына дейін жүзеге асады. Ұлттық банк бұл мақсатқа 137 миллиард теңгеден астам қаржы бөліп отыр. Бағдарлама борышкерлердің қарызын толық кешіруді көздемейді, тек қызмет көрсету талаптарын жеңілдетеді. Жеке тұлғалардың 2016 жылғы 1-ші қаңтарға дейін алған валюталық ипотекалық қарыздары ұлттық банктің 2015 жылғы 18 тамыздағы бағамы бойынша теңгемен қайта қаржыландырылады. Бағдарламаға енгізілген толықтырулар 21 мыңнан астам борышкердің қарыздарын өтеуге оңтайлы жағдай жасайды. Сондай-ақ ұлттық банк өкілдері банктерге қарыз алушылардың борыштары бойынша олардың меншігіне өткен тұрғын үйді жалға беру құқығын беру жөніндегі маңызды заңнамалық бастама жасағанын айтты. Бұл бастама қарыз алушыларға ұзақ уақыт тұруға және одан бұрын тиесілі болған тұрғын үйді жалдау төлемдерін төлеген соң меншігіне қайтаруға мүмкіндік береді. Электронды декларация жүйесі халықаралық тауар айналымын жеңілдете түсті. 1 сәуірден бастап еліміздегі бірқатар компаниялардың кедендік рәсімдеуді қажет ететін тауарларды электронды декларация ауысты. Нәтижесінде транзиттік тауар импорт пен экспорттың 85% электронды құжаттармен рәсімделген. Яғни 18 мың электронды декларация жасалған. Айта кетейік, Астана бір ақпараттық жүйесі кедендік тауарды электронды түрде рәсімдейді. Мысалы, импортты қабылдап алатын компания кеден бекеттерінде келмей-ақ құжаттарын рәсімдеп берілген арнайы рұқсат нөмірі арқылы тауарды алып кете алады. Айта кетейік, электронды декларация өткен жылдың қазан айында транзиттік тауарларға енгізілген болатын. Раньше можно было тратить. Бұрын тауарды қабылдап алу немесе шетелге жіберу үшін декларация алуға бір күн бойы құжат рәсімдейтінбіз. Мысалы, біз какао мен қантты сырттан аламыз. Қазір бәрі жеңілдетілді. Кеңседе отырып құжаттарды рәсімдеп электронды декларация жасалады. Содан кейін қалаған уақытта тауарды алып кетуге болады. Еліміздегі сейсмикалық станциялар желісі бүгін таңғы 7-ден 15 минут өткенде жер сілкінісі тіркелгенін хабарлады. Зілзала ошағы Алматы қаласынан оңтүстікке қарай 369 шақырым қашықтықта Қытай аумағында. Тербеліс күші 4.4 балға тең, жер сілкінісінің дүмпуі Алматы қаласында сезілген жоқ. Ал Алматы облысының Кеген ауданы Сат ауылында тау бөктеріндегі көшкін жылжуын тоқтатты деп хабарлайды төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі. 24 сәуірде таудың жылжуы байқалмаған, тау жыныстарының жалпы ұзындығы 1700 метр, көлденеңі 920 метр деді Руслан Иманқұлов. Оқиға орнында Алматы облысының төтенше жағдайлар департаменті жедел штабы жұмыс істеуде. Ол командалық штабты көлікте орналасқан, әрі қажетті байланыс құралдарымен жабдықталған. Кастелден қорғау мемлекеттік мекемесі күштері тау жынысының қозғалыс динамикасына және Көлсай өзеніндегі гидрологиялық ахуалына тәулік бойы мониторинг жүргізуде. Қазіргі кезде тау жыныстарының көшкіні елді мекендерге қауіп төндіріп тұрған жоқ. Сондай Алматы облысында көшкін орнында география институты ғылыми қызметкерлері зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Ал Кенияда толассыз жауған жаңбыр салдарынан елдің орталығы мен оңтүстік бөлігін су басты. Жергілікті арналардың хабарлауынша табиғи апаттан 15 адам қаза тапқан. 30-дан астам үй қирады. Олар лай көшкінінің астында қалған.
тасқын су таш жолдардан жыра жасап, көлік қатынасы тежеді. Ел астанасы Найроби көшелерінде су көлкіп тұр. Тұрғындар көшедегі су сорғы жүйесінің істен шыққанын айтып, билікке шағымданған. Жергілікті метеорологиялық орталықтың болжам бойынша жауын шашынды ауа райы аптаның соңына дейін сақталуы мүмкін. Осы күндері ауа температурасы күрт төмендеуі ықтимал дейді мамандар. Жаңбыр толассы жауып көшенің бәрін көлік айналдырды. Жүріп тұру мүмкін болмай қалды. Су сору жүйесі де әбден ескірген. Шаһар басшылығы соны уақытлы жөндеу керек еді. Жауын шашын кәсібімізге кесірін тигізді. Мынадай ауа райында адамдар емін еркін жүре алмайды. Сондықтан дүкеніме келетіндер қатар азайып, пайдадан қағылып жатырмыз. Пакистанның Кёто қаласында полицейлерге шабуыл жасалып, 6 бірдей тәртіп сақшысы қайтыс болды. Тағы 15 сарбаз жараланды. Ресми деректерге қарағанда құқық қорғаушыларға қарсы 2 шабуыл жасалған. Оны 3 жангешті ұйымдастырған. Алғашқы қастанды қала шетіндегі полиция ғимаратының кіреберісінде жасалды. Қаруланған 2 кісі күзетшілерге оқ жаудырып, жарылғышты іске қосуға әрекеттенген. Алайда атыс кезінде екеуі де оққа ұшты. Үлешала шаһар орталығындағы әскери бөлімше алдында жарылыс болды. Жангешті бақылау бекетінің кіреберісінде тұрған әскери көліктің қасына келіп жарылғышты іске қосқан. Айта кетейік, Квета Ауғанстан және Иран елдерімен шекаралас жатқан Белуджистан провинциясының орталығы. Бұл аймақта Талибан қозғалысымен Аль-Каида және Ирак пен Левант лаңкестік ұйымының содырлары жасырын әрекет етеді. Сонымен қатар орталық билікке бағынғысы келмейтін жергілікті этникалық топтан құралған болуч бүлікшілері тағы бар. Әзірге шабуылдарды ешқандай лаңкестік топ мойнына алған жоқ. Сирия билігінің әскери Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы қазған жерасты жолдарын тауып, жоюға бағытталған операция бастады. Негізгі іс-қимылдар Дамаск маңындағы Хаджар әл-Асфат ауданында жүріп жатыр. Сана агенттігінің хабарлауынша, туннелдерді жою кезінде жасырынып жүрген бірнеше лаңкестің көзі жойылған. Аймаққа палестиналықтар босқындық қоныстанған Ярмуги лагер жақын, Дамаскының оңтүстік бөлігіндегі бұл жерлер Ирак пен Левант лаңкестік тобының бақылауында қалған соңғы аудан. Біріккен ұлттар ұйымының палестиналық босқындар жөніндегі өкілінің айтуынша, бүгінде бүлікшілердің уысында тұрған Ярмуг лагерінде 6000, ал оның маңайындағы ауылдарда тағы 6000-дай палестиналық босқын бар. Сириядағы қарулы қақтығысқа қатысуды көздеген Өзбекстан азаматы Карим Жон Қадыров 9 жылға сотталды. Ол содырлармен Ресейде жүргенде байланыс орнатқан. Жызақы байланысқа жұмыс іздеп барған жігіт қаржылай қолда көрсеткен жат ағымның арбауымен соғысқа аттанған. Баку арқылы Стамбулға ұшқан Карим Жонды түрік полицейлер қолға түсірді. Өйткені ол құзырлы орган өкілдеріне жалған құжат көрсеткен. Өзбекстанның тәртіп сақшылары шетелдік әріптестерімен келісі жүргізіп, оны еліне алып келген. 26 жастағы жігіт Сирияға барып діни экстремизм идеалдарын насихаттауға және террористік топқа кіруге әрекет жасаған үшін айыпты деп тағылды. Бұл көршілес елдегі биылғы тіркелген алғашқы жағдай емес. Таяуда Наманган облыстық соты Сириядағы қарулы қақтығысқа қатысу үшін террористік топ құрға өтпек болған тағы 8 жергілікті тұрғынды 6 жылдан 14 жылға дейін бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарды. Сейсенбі күні Гренландияда жергілікті парламенттік сайлау өтті. Сондай-ақ арал тұрғындары Даниядан бөліну-бөлінбеуге қатысты сауалнама жүргізді. 25 мыңнан тұрғыны бар Гренландияда 2009 жылдан бері автономиялыққа ие болып, өзін-өзі басқарып келеді. Алайда Дания әлі күнге дейін аралдың әскери мен сыртқы саясатын бақылайды. Сайлауға қатысқан 7 партияның 6-уы елдің толық дербестігін қолдады, алайда тәуелсіздік мәселені шешіп тастауы неғайып. Даниял жыл сайын бұрынғы отарына көмек ретінде 483 миллион евро бөледі. Бұл Гренландия бюджетінің 60%. Егер ол тоқтаса, тәуелсіз ел Еуропаның ең кедей мемлекетіне айналуы мүмкін. Астана мен уақыт айырмашылығы 8 сағат болғандықтан сайлау нәтижелері әлі бізге белгісіз. Қорытындыны кейінгі жаңалықтарда хабарлайтын боламыз. Каспий аймағы болашақтың бейнелері атты әлеуметтік сауалнаманың қорытындылары шықты. Зерттеу үлкен Евразия жастар бастамасының мұрындық болуымен өткен болатын. Оған Атыраудың, Баку мен Астраханьның студенттері қатысты.
респираторлар келесі 10 жылдықта Каспи аймағының мемлекеттері арасындағы ынтымақтастықтың перспективалық бағыттарын таңдады. Студенттері сауда-экономикалық серіктестікке біріккен білім беру бағдарламаларын құруға және ортақ туристік кластердің болуы тармақтарына басымдық берілген. Сарапшылардың пікірінше жастар аудиториясынан аймақтық жобаларды дамыту мүмкіндіктерімен келешегін көру маңызды. Орта есеппен 2030 жылға қарай қазіргі студенттер өз елдерінің дамуына жауапты болмақ. Наши страны, которые участвовали. Сауалнамаға қатысқан мемлекеттер өзара тығыз серіктестік орнатқан. Дегенмен жастар бастамасы база саясында жеке ынтымақтастық орнату өте маңызды. Бұл арқылы студенттердің үлкен жобаға деген қызығушылықтарын оятамыз. Себебі 5-10 жылдан кейін зерттеуге қатысқан азаматтар осы жобаның қатысушылары болуы мүмкін ғой. Жезқазған қаласында 28 үй апатты жағдайда тұр. Мамандардың айтуынша, оның 12-сі мүлдем жөндеуге келмейді. Өкінішке орай, әзірге тұрғындардың барлығын басқа баспанаға көшіру мүмкін болмай тұр. Дегенмен жақында солардың ішінде ең қауіптісі Жеңіс көшесіндегі 11-ші үй апатты деп танылып, соңғы 3 подъезде тұратын 50 пәтердің қожайындарына өтемақы төленетін болды. Ол үшін жергілікті қазынадан 350 миллион теңге қаржы бөлінбек. Бірақ ең әуелі бұл баспаналарды тұрғындардың келісімімен коммуналдық меншікке алу қажет. Қазіргі күні құжаттар реттеліп жатыр. Тұрғындарын көшіріп, өтемақысын төлеп болғаннан кейін біз оны жаңағы құлатамыз сол нені. Содан кейін тағы да сараптама жасап, жаңағы бірінші, екінші, үшінші, төртінші подъездердің жаңа қорытындысын алатын боламыз. Одан ол жаңағы 7-ші, 8-ші, 9-ші подъездер құлатылғаннан кейін қорытындыға сәйкес бірінші, екінші, үшінші, төртінші подъездер жаңа апатты деп танылмауы да мүмкін. Ақтауда құрылысы 10 жылға созылған тұрғын үй кешені пайдалануға беріледі. Аққу 1 кешенінің құрылысы 2008 жылы басталған. Қабырғасы қаланып, шатыры жабылған сәтте құрылыстан ақаулар табылып, қауіптілігіне байланысты жұмыс тоқтатылады. Араға 6 жыл салып, тұралап қалған құрылысқа қайта жан бітті. Үш бірдей құрылыс компаниясы іске кірісіп, іргетасын күшейту жұмыстарын жүргізді. 650 пәтерден тұратын 6 кешеннің тең жартысы тұрғындарға қабылдауға дайын. Жеңіс күні қарсаңында баспана кезегінде тұрған 300 тұрғын мен банк салымшылары қоныс тойын тойлайды. Қалған 350 пәтер қыркүйек айына дейін берілмек. Плита перекрытие салбырып тоқтатылған. Жабындылардың ақауынан. Оның бәрі қазір күшейту жұмыстары бәрі жүргізілді. Тоқ қазір қазнесаның қорытындысына сәйкес оң қорытынды алынды бәрі. Бүгіндіктерге арналған механикалық арба электр қуатымен жүреді. Қазақстандық өнертапқыштар құрылғыға литий-ионды аккумулятор орнатқан. Жетілдірілген қос дөңгелекті арба толық қуатында 27 шақырымды емін-еркін еңсереді. Отандық өнім шетелдік нұсқаларға қарағанда 2 есе арзан түседі дейді ғалымдар. Осындай арбаның төртеуі сынақтан өтсін деген ниетпен мүгедектерге тегін таратылды. Енді инвесторлар табылып жатса, жоба авторлары бұл құрылғының жаппай өндірісін қолға алмақ. Біз кез келген арбаны электрик арбаға ауыстырамыз, бірақ олардан шетелден келетін арбалардың бір қалыпты түрі келеді. Және де ол инвалидтің өзіне де жақсы болмауы мүмкін. Қазіргі таңда мүгедектер өзіне ыңғайлы арбаларды электрондық арбаға да ауыстыра алады. Және де осы арбалар шетелдік нелерге қарағанда арзанырақ түседі. Бүгін Астанада студенті кәсіпкерлік стартаптар мен инновациялық чемпионаты басталады. Екі күнге жалғасатын байқауға бас аяғы 50 жоғарғы оқу орнының студенттері қатысқалы жатыр. Олар өздері ойлап тапқан 100-ден астам бизнес жобаларын таныстырады. Ұлттық сайыс қоршаған ортаны қорғау, адам денсаулығын оңалту және азаматтардың өмір сапасын арттыру тақырыптарына арналған. Ауылым алтын тұғырым атты әдеби байқау басталды. Қалам иелерінің сөз сайысы осымен үшінші мәрте онлайн түрінде өтпек. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биыл тақырып атауымен қойылатын талаптар өзгермеген. Ақындар мен жазушылар поэзия мен проза, драматургия жанрында туған жер мен ауыл тіршілігі және қазақстандық қоғам туралы қалам тербеу керек. Байқау қорытындысы бойынша дәстүрлі сайысқа қатысатындардың шығармалары екі тілде жинақ болып басылады. Ауыл тақырыбындағы бұл сынға 12 мен 45 жас аралығындағы
жылғы ақын жазушылар қатысалады. Туындылар әдеби портал KZ сайты арқылы қабылданады. Конкурстың негізгі мақсаты жас ақындар менен жазушыларды қолдау, одан кейін ауыл тақырыбын дәріптеу. Ауыл деген біздің алтын тұғырымыз, ауыл деген ол біздің салтымызбенен дәстүріміздің, әдебиетімізбенен мәдениетіміздің, тіліміздің, дініміздің түп тамыры. Астанадағы Кәріс этномәдени бірлестігі Қазақстан халқының бірлігі күніне орай өтетін мерекелік концертке қызу дайындалып жатыр. 18 жылдық тарихы бар. Чинрю хорының өнерпаздары аптасына 2 мәрте жиналып, репетиция жасайды. Репертуар пысықталады, шеберліктерін шыңдайды. Түрлі сала өкілдерінің басын қосқан хордың 25 әншісі бар. Олар корей, қазақ, орыс тілдерінде ән шырқап, би билеп, әрбір мерекелік шараның көрігін қыздырып жүрген өнер иелері. Бірінші мамыр күні бұл кісілер Астана қаласының үлкен көп сахналарында өнер көрсетеді, би билейді, ән шырқайды. Соған қазір қызу дайындық үстіндеміз. Қазақ музыкасы да бұл кісілерге өте жақын. Қазақ тілінде мысалға біраз қалғандарын айтады. Үкілім ай, көш қызығы, асларман, тағы сондай-сондай сүйікті қазақтың әндерін айтады. Астанадағы Жеңіс және Бөгенбай батыр даңғырларының қиылысында Кеңес одағының батыры Мәншүкмәметоваға ескерткіш қойылады. Құрылыстың жалпы құны 500 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Бас қаланың 20 жылдығына орай жайық жұртшылығы елордаға осы жобаны тарту етпек. Мүсіннің ескезіне өткен жылдың аяғында республикалық байқау жарияланған еді. Байқауға қатысқан 5 үміткердің ішінен астаналық мүсінші Мұрат Мансұровтың жобасы үздік шықты. Мәдениет және спорт министрлігі жанындағы наурыз айында өткен комиссия отырысында ол мақұлданып, оң шешімін алған болатын. Қазіргі таңда енді ескерткіш деген дайындалу үстінде. Жалпы биіктігі 6 метрға жуық, соның ішінде ескерткіштің өзі 3,6 метр жасалуда бронзадан. Қазақстан 40-шы Мәскеу халықаралық кинофестивалі режиссер Әділхан Ержановтың «Түнгі құдай» фильмін ұсынады. Бұл туынды негізгі байқау бағдарламасының қатарында бақ сынайды. Қазақ фильм киностудиясының картинасы аңыз фантастикалық әңгімеге жанрында түсірілген, сондай-ақ байқаудың «Мастер А» бағдарламасында Серік Апыровтың «Менің әкеме қоңырау шал» фильм көрсетіледі. Бұл туынды Ресейдің Мика кинематографиялық өнер академиясының сыйлығына ұсынылған. Мерейтойлық шара аясында бірқатар фильмдер жұрт назарына ұсынылады. Ал негізгі бағдарламада 16 картина фестиваль 26 сәуірге дейін жалғасады. Стремление человека во все времена. Адамның еркіндікке ұмтылуы кез келген ортада адамгершілік қасиетін сақтап қалуы. Киноның басты гуманистік идеясы осы. Бұл туындымыз әртүрлі аймақтағы, әртүрлі ортадағы адамдарға түсінікті болады деп ойлаймын. Чемпиондар Лигасының алғашқы жартылай финалында Ливерпуль Романы қабылдап 5-2 есебімен жеңіске жетті. Матчтың 35 минутында Мұхамед Салах есеп ашқан болатын. Египет құрамасының шабуылшысы үздікке дейін тағы бір доп соғып алаң иелерін жеңіске жетеледі. Екінші таймның 10 минутында Садио Мане мергендік танытты, содан кейін Роберто Финимио кезек алды. Робертоның екіншісінде 2 доп бар, еншісінде қатарынан 5 гол жіберген Рома матч соңына таман ешінат. Әлде алаң иелері сәл салбырт тартқан шығар. Қысқасы Эдин Джеки мен Диего Пирати бір-бір голдан соғып финалға берілер жолдама тағдыр Римде шешілетін паш етті. 80 минут мүлтіксіз ойнадық, сосын қорғаушыларға тересті. Пенальти болған жоқ, өкінішке орай 2 гол жіберіп алдық. Оған дейін тым жақсы ойнап едік. Ұшқыр ойыншыларға ек арттық, олар өте жақсы ашылды. Әрі жеткен пасты ұтымды пайдаланды. 2002 жылы 25-ші көкек күні Стокгольмде өткен УЕФА жиында Қазақстанның футбол федерациясы Европадағы аяқ топ қауымдастықтар бірлестігіне мүше болып қабылданған. Содан бері біздің 25-ші көкекті ел футболының күні ретінде атап өтеді. Бүгін елордадағы қонақ үйлерінің бірінде Қазақстан футбол қауымдастығы 17-ші конференциясы басталады. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе ел аяқ топшылары жаңа даму бағдарламасы. Алға Қазақстан аталған бағдарлама бұған дейін аймақтар талқылады.
Жиынға Қазанның Рубиннен жаттыратын Құрбан Бердиев кезінде Алматының қайратында өнер көрсеткен Евстафий Пехливаниди және өзгеде футболының айтулы ардагерлер қатысады деп күтілуде. Біздің тілшілер конференция барысы назарда ұстайды. Алдағы жаңалықтарда ақпарат күтіңіздер. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.